Франция қара жамылып зор қайғыға батты. Француздар мен бірге бүкіл әлем жұртшылығы да азат туды. Париж тарихындағы қанды қырғынға қатысты бірқатар мемлекеттердің басшылары ауыр қайғыға ортақтасып көңіл айтып жатыр. Париждегі ланкестік әрекеттерді әлем жұртшылығы қатаң айыптап жатыр. Шабуылдардан кейін бірден көптеген мемлекеттердің президенттері мен үкімет басшылары француз халқына көңіл айтып жедел хаттар жолдауда. Бұл тек Франция ғана емес, күллі әлем үшін қаралы күн болды. Жан түршігерлік оқиға, адамзат атаулыға қарсы қылмыс, әлемнің әр түпкіріндегі билік өкілдерінің ойы осыған сайып отыр. Париждегі оқиғалар мен жария етіліп жатқан суреттер мені аң-таң қалдырды. Бұл қиын қыстау кезеңде марқұмдардың туған туыстары және ел азаматтарымен біздің тілек ниетіміз бір. Германия билігі француздық әріптестермен тығыз қарым-қатынаста қызмет етіп жатыр. Берлинде ресми іссапармен жүрген Австралия премьер-министрінің де пікірі осымен үндес. Бұл шабуылдар тек француздардың ғана емес, күллі әлемнің бостандығына шек қою десек болады. Бүкіл австралиялық тарапынан француз халқына көңіл айтамын. Стадиондағы шабуылдан кейін эвакуация кезінде жұрт француз марсельезасын айтып бір-бірін рухтандырды. Бізде жұмыла әрекет жасап, ланкестікке қарсы тұруымыз керек. Франциядан жеткен қаралы хабарды ести сала елдің алды болып Барак Обама да бейне үндеу жариялады. АқШ президенті бұл бейбіт тұрғындарды үрейге салу әрекеті деп атап, ланкестікті айыптаған мәлімдеме жасады. Америкалық телеарналар Париждегі жаңалықтарды үзбей көрсетіп жатыр. Осы ойранның ұйымдастырушыларын жазаға тарту үшін барын саламыз. Еліміз ланкестік шабуыл құрбандарының туыстары және одан зардап шеккендерге көңіл білдіреді. Франция халқына толық қолдау көрсетеміз. Түркияда Франциядағы оқиғаларға бейжай қараған жоқ. Ланкестіктің не ұлты, не отаны, не діні жоқ. Сондай-ақ жақсы, не жаман ланкестер де болмайды. Бұл мемлекет президенті Реджеп Тайып Ердоғанның пікірі. Мен Франсуа Оланд пен бүкіл француз халқына көңіл айтамын. Жарақат алғандардың тез сауығып кетуіне тілектеспін. Болған оқиғалар адами һәм моральдік ұғымға сай келмейді. Ал әлеуметтік желіде Pray for Paris, Парижге дұға қылайық атты хэштег жеделері кеңінен таралуда. Әлем жұртшылығы тілек жазылған суреттер жариялап, қолдау көрсетіп жатыр. Осы ретте ірі қалалардың көрнекті нысандары түнде Франция туының түсіне боялды. Жұлдыз Атагелдиева, Әсет Толыбаев, 24 KZ.